Сәлем достар, бүгін сіздермен рулет дайындайтын боламыз. Ең алдымен менің каналыма подписаться етіңіздер. Ең алдымен 4 жұмыртқаның сарыуызын бөлек, ақуызын бөлек ажыратамыз. Сарыуызды кеңдеу ыдысқа салып, үстіне қантымыздың жартысын ғана саламыз. Сарыуыз бен қант салынған массаны бір бөлек қоя тұрамыз. Келесі тереңдеу осындай ыдыс алып, жұмыртқаның ақуызын салып, үстіне артылған қантты саламыз. Тереңдеу ыдыс алған себебіміз, қазір ақуыз бен қантты миксерлеген кезде көлемі ұлғаяды. 5 минуттай миксерлейміз, осындай масса шығу керек. Ыдысты қозғалтқанда ол масса төгілмейтіндей болуы керек. Әрі қарай сарыуыз бен қанттың үстіне өсімдік майын құямыз. Өсімдік майы 2 ас қасық көлемінде болу керек. Одан кейін жылы бөлме температурасында тұрған жылы сүтті құямыз. Сүттің көлемі 100 грамм. Осы массаны жақсылап миксерлейміз. Осыдан кейін 160 грамм ұнға 1 ас қасық разрыхлитель салып, електен өткізе отырып миксермен араластырамыз. Ұнды жұмыртқалы массаға салған кезде бөліп салу процесі арқылы саламыз. Дайын болған массамызға ақуызымызды бірнеше бөліктерге бөліп саламыз. Ақуызды салғаннан кейін төменнен жоғарыға қарай процесс арқылы араластырамыз. Мына қарап тұрсаңыздар, осылай араластырамыз. Осылай араластыру өте қажет, өте дұрыс. Өйткені біз рулеттің бисквитін дайындап жатырмыз. Массаны араластыру осылай қасықпен немесе лопаткамен араластыру міндетті түрде осылай араластырамыз. Дайын болған рулет массасын осылай противенге пергамент қағазын төсеп, бірыңғай бір тұтас етіп жайып шығамыз. Рулетті қызып тұрған духовкада 20 минутта 180 градуста пісіріп аламыз. Рулет міне пісті, ыстық күйінде сулы орамалға саламыз. Орамалымыз міндетті түрде ылғалды болуы керек. Міне осылай қоямыз да, тура осылай видеода көріп тұрғандарыңыздай ораймыз. Рулет міндетті түрде ыстық күйінде болуы керек. Осылай оралғаннан кейін 20 минут суыға қалдырамыз. 20 минутта суиды. 20 минуттан кейін суыған рулетті осылай пищевой пакетке саламыз. Рулеттің ортасына қант пен су араласқан пропитканы кисточкамен жағып шығамыз. Арасына начинкаға кілегейлі крем, варенье немесе джем салуға болады. Мен бүгін кілегейлі крем жасадым. Кілегейлі крем кілеге және қант ұнтағын араластыра отырып жасадым. Сіздер өз қалауларыңыз бойынша кез келген вареньені немесе джемді қолдануға болады. Кремді бір келкі бір тұтас етіп жағып болғаннан кейін, міне осындай қылып орап, пищевой пакетке орап салып қоямыз. Холодильникте 40-45 минуттай тұруы керек. Холодильниктен алғаннан кейін рулеттің бетін өз қалауларыңыз бойынша әсемдеуге, сәндеуге болады. Мен шоколадты ертіп, осылай сәндедім. Және бетіне қант ұнтағын себелеп қойдым. Үй жағдайында дайындалған рулет баршаңызға ұнайды деп ойлаймын. Балалар өте жақсы көреді. Сіздерге рулеттің құрамы ұнаған болса, менің каналыма подписаться етіңіздер. Міндетті түрде үй жағдайында жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Ас болсын. Егер де сіздерге рецепт ұнаса, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Құрметті ас үй ханшайымдары, міндетті түрде менімен бірге жасап көріңіздер.